Кешкі асқа қандай тағамдарды жеуге болмайды? Қазір адамдар кешкі тамағына аса мән береді. Кейбіреулер сағат 6-дан кейін мүлде нәр татпауға бекінген. Бірақ кейбір көп жылдан бері диета ұстап келе жатқан адамдар да қателік жібереді. Ол қандай қателік десеңіз, видеоны соңына дейін көріңіз. Мамандар кешкі ас ұйықтардан 2-3 сағат бұрын болуы тиіс деп есептейді. Кешке арналған тағамдарды ас қорытуға зиян келтірмеу, тыныш ұйықтау және артық салмақ қоспау үшін мұқият таңдау керек. Себебі кешкілік тағамдардың арасында адамдардың ағзасына теріс әсер ететін өнімдер бар. Ешқандай жағдайда да кешкі астан бас тартуға болмайды. Кешкі тамақтану метаболизмді дұрыс реттеу үшін қажет. Сондықтан кешкі тамақтан бас тарту метаболизмді баяулатады және май тінінің көбеюіне ықпал етеді. Кешкі тағамның негізгі ақуыз болуы керек. Тауық еті, күркетауық, майсыз сиыр еті, жұмыртқа, балық немесе теңіз өнімдері. Жасыл және көкөністер гарнирге жарайды. Қайнатылған, бұқтырылған, пісірілген немесе майсыз салаттарды да жеуге болады. Бірақ көмірсулар мен қаныққан тағамдардан бас тартқан дұрыс. Дәрігерлер кешкі асқа картоптың кез келген түрі, ақ күріш, макарон жемеуді дұрыс деп есептейді. Себебі кешкі асқа артық көмірсулар ұйқы безінің күйіне теріс әсер етеді және оны инсулин гормонын көбірек өндіруге ынталандырады екен. Инсулин әткеншегі семіздік қаупін және екінші типтегі қант диабетінің даму ықтималдылығын арттырады. Дегенмен 100-150 грамм қоңыр күріш пен қатты бидай макаронының жеуге болады екен. Тәттілер мен кондитерлік өнімдер. Егер жарманың кейбір түрлерін жеуге болатын болса, ал тәттілер, шоколад және кондитерлік өнімдер кешкі асқа мүлдем жеуге болмайды. Бұл тағамдар калориялы да, көмірсутекті де нағыз бомба болады. Олар кешкі уақытта тұтыну қандағы қанттың ауытқуына әкеледі. Артық инсулин сонымен қатар май жағатын соматотропин гормонының өндірісін тежейді. Ол ұйқы кезінде синтезделеді және май тінін ыдыратуға көмектеседі. Ысталған ет және тұзды тағамдар. Тұзды көп тұтыну ұйықтар алдында өте зиянды. Тұзды және ысталған тағамдар шөлдеу сезімін арттырады және ісінуді тудырады. Маринатталған қияр дәретханаға баруды жиілетеді. Дүкеннен сатып алынған тұздықтар, майонез, қой еті немесе үйре кешкі ас үшін ең нашар таңдау. Түнде метаболизм баяулайды және майлы тағамдарды қорытуға әдеттегіден көп уақыт кетеді. Мұндай жағдайда кешкі ас іштің ауырлығына, ас қорытудың бұзылуына және ұйықтап кетудің қиындауына, ал болашақта артық салмақ қосуға әсер етеді. Ал кешкі уақытта жемістерді жеу немесе жемеу салауатты өмір салтын ұстанушылар арасында қызу пікірталас тудырады. Негізінен олардағы фруктоза тәбетті ынталандырады. Жүзім, қауын немесе банан секілді гликемиялық индексі жоғары жемістерді кешкі асқа жеу дұрыс шешім емес. Ал алма немесе алмұрт секілді жемістерді кешке жеуді шектеген дұрыс. Түнге қарай қарныңыз ашса, мыналарды жесеңіз семірмейсіз. Қатты қарныңыз ашқан жағдайда тамақ жеу керек. Мысалы, күні бойы жұмыстан қолыңыз тимеді делік. Кешке үйге аш келдіңіз, содан төсекке қисая кеттіңіз. Міне мұндай жағдайда ағзаның стресске түсуі ғажап емес. Сондықтан да алдымен тамақтанып, 1 сағаттан кейін ұйықтағаныңыз дұрыс болады. Тек денсаулығыңыз бен сымбатыңызға зиянын тигізбейтін азық-түлікті таңдасаңыз болғаны. Кешкі мезгілге қарағанда таңертең ағза тамақты қорыту үшін көбірек энергия жұмсайтын көрінеді. Ал кешкі асқа қорытуы жұмыс баяулайды. Сол себепті де түнгі уақытта құнарлы тағамды азырақ жеуге немесе мүлде жемеуге тырысыңыз. Кешкі асқа ең дұрысы ақуызға бай тағамдарды қолданыңыз. Мысалы, майсыз балық. Кешкілік қарныңыздың ашқанын сезсеңіз, 100 грамм ақуызға бай балық жеуге болады. Оны қуырмайсыз, буға немесе пешке пісіруге мүмкіндігіңіз бар.
Балыққа кілеге немесе ірімшік қосып пісіруге болмайтынын ескеріңіз. Нәлім балық, көксерке, минтай балықтары қолжетімді әрі калориясы да төмен. Осы аталған балықтардың кез келгенін алып мұздатқышқа салып қойсаңыз, керек уақытында пісіріп жей бересіз. Қышқыл сүт тағамдары. Кешкі асты ертерек ішіп алып, енді ұйықтар кезде қарныңыз шұрылдай бастады ма? Ендеше 1 стакан айран ішіп алыңыз. Айран адамның тәбетін басып, ішектің микрофлорасын қалыпқа келтіреді. Ал айраннан да дәмдірек бірдеңе ішкіңіз келсе, табиғи йогуртқа жидектер мен азырақ жаңғақ қосып ішсеңіз болады. Осылайша көңіл күйіңіз де көтеріліп, тыныш ұйықтайтын боласыз. Тауық еті. Маринадталған тауықтың төс еті мен күрке тауық еті қарны ашқанда жақсы азық бола алады. Тауық етінде балық секілді буға немесе пешке пісіріңіз. Гарнирге қайнатылған көкөніс немесе жеңіл салат жеңіз. Ең бастысы тағамның мөлшеріне мән беру керек. 150 граммнан артық жесеңіз, оны қорыту қиынға соғады. Жұмыртқа. Қайнатылған немесе құймақ ретінде дайындалған жұмыртқаны таңертең ғана емес, кешке де жеген де пайдалы. Егер қарныңыз ашып, мазаңыз қаша бастаса, 1 дана жұмыртқа мен 1 ақуызды қосып пісіріңіз. Сонда калориясы азайып, зиянды тағамға айналмайды. Теңіз өнімдері. Асшаяндар мен кальмарлар таптырмас кешкі ас болатынын естеріңізде ұстаңыз. Ақуызға бай теңіз өнімдерін авокадо мен аскөкпен қосып дайындасаңыз, тез сіңеді. Бұл өнімдерден өте пайдалы тағам шығады. Оны түннің ортасында да жеуге болады. Жаңғақ нәрлі әрі пайдалы жаңғақтарды ұйқыға жатардан алдын жеуге болады екен. Мысалы, азырақ бадам жаңғағының өзі қарынның ашқанын басып, әрі ағзаны магний мен В тобындағы дәрумендермен қанықтырады. Бірақ өте абай болуыңыз, себебі жаңғақ өте құнарлы тағам. Сондықтан да 8 данадан артық жеуге болмайды. Егер жаңғақ қарныңыздың ашқанын баспаса, қосымша айран немесе табиғи йогурт ішуге болады. Көкөністер. Көкөністерді қайнатып пісіріп жейтін болсаңыз, немесе езбе жасап жегіңіз келсе, бұл өте пайдалы тағам болмақ. Ал фигураңызға ерекше мән беріп сымбатыңызды құртып алудан қорықсаңыз, аскөк пен салат жапырағын, брокколи, қызанақ пен қияр, балдыр көкті қалауыңызша жесеңіз болады. Кешкі ас кезінде кәді, баялды, асқабақ, азырақ картоп пен сәбізге басымдық беріңіз. Алайда майға қуырудан аулақ болыңыз. Бұдан бөлек кешкі астан соң майсыз ірімшік, фасоль және цитрусты жемістерді жеген пайдалы болады. Дегенмен қай тағамды жесеңіз де мөлшеріне мән беруді ұмытпаңыз. Ал сіз кешкі асқа қандай тағамды жегенді ұнатасыз? Бұл туралы сіздің пікіріңізді комментарийде күтетін боламын. Видео сізге пайдалы болса, жақындарыңызбен бөлісіп, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.